Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар, онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов, сурдо аударма қызметінде Айткүл Садықова. Келер жылы өңір үшін бірқатар маңызды жобалар қолға алынады. Қызылорда Жезқазған жолын қайта жаңғырту жұмыстары басталып, шыны зауыты аймақтың әлеуметтік экономикалық әлеуетін дамыту бағытында атқарылатын жұмыстар жайында облыс әкімінің орынбасары Бақытша қанып журналистерге баяндады. Алдымен облыстың қазіргі даму динамикасына тоқталған Бақыт Дүйсенбайұлы мұнай өндірісінен басқа барлық салада алға ілгерілеушілік барын айтты. Сыр өңірі көптен күткен шыны зауытының құрылысы биыл аяқталып, келер жылы алғашқы өнімін шығарады деп жоспарланып отыр. Ауқымды өндіріс орны іске қосылса, 500-ге жуық жаңа жұмыс орны құрылмақ. Биыл жылы Құдай қаласа осы жылдың аяғына дейін халықтың запуск болады. Келер жылы жұмыс бірінші шынды өндіре бастаймыз деп біз күтіп отырмыз. Енді әрине бұл инвестиция салып отырған кәсіпорынға да байланысты. Бірақ енді сол күнделікті ол сәттің қадауында тұрғаннан кейін бұл қазір жұмыс жасалып жатыр. Осы декабрь айында енді қалудың запуск болады деп отырмыз. Брифинг барысында облыс аумағында тұралап қалған сақалды құрылыстар туралы да айтылды. Соның бірі Қармақшы ауданындағы балаларға арналған тынығу лагері. Жоспар бойынша нысан биыл пайдалануға берілуі тиіс еді. Бірақ мердігер компанияның жобадан бас тартуына байланысты лагер құрылысы тағы да кейінге шегеріліп отыр. Енді соған сәйкес облыс әкімінің тапсырмасымен арнайы топ барып, оны ары қарай толық келесі жылы аяқтау үшін қандай шаралар атқару керек, құрылысына байланысты кейбір жаңағы ұсыныстар болған, соны ескере отырып біз деген қайтадан жылдың аяғына сметасын жетілдіреміз, сосын келесі жылы Құдай қаласа оны аяқтаймыз. Аяқтағанда да бұл лагерді біз деген енді мүмкіндігінше келесі жылдың бірінші лагерінің берсек деген ойымыз бар. Яғни айтқан кезде хотя бы екі поток келесі жылы балалар сол осы лагерге кірсе деген, енді сол бағытта жұмыс жасайтын боламыз. Сондай ақ өңірде аз қамтылған отбасыларға берілетін атаулы әлеуметтік көмек аясында даудамай көбейіп отыр. Мемлекеттен берілетін жәрдемақыны алу үшін кәсіпкерлер кірісін жасырып, ерлі зайыптылар көзбояушылықпен заңды некесін бұзып, адамдар құлықтың түр-түріне барып жатыр. Облыс бойынша осындай жолмен атаулы әлеуметтік көмек алып отырған 3000-нан астам отбасы анықталыпты. Бүгін таңда осы табыстар жасырған азаматтарымыз деген 980 миллион теңге артық тағайындалған қазір тоқтаттық, соның 197 миллион теңгесі төленіп кеткен, бюджетке қайтаруға тиісті, соның 13 миллион бүгін таңда қазір бюджетке қайтты. Ол жұмыстар жасап жатырмыз, түсінген адамдармен өздері қайтарып жатыр, енді ұят екенін біліп түсінгендерді біз сотқа беріп жатырмыз. Ал аймақтың жол көлік логистикасы үшін маңызы зор, Қызылорда Жезқазған тас жолына келер жылы күрделі жөндеу жұмыстары басталады. Жоба жыл басында елбасының төрағалығымен өткен қауіпсіздік кеңесінде қаралып, кешенді жоспарға енгізілген болатын. Әділбек Жаханов, Шыңғыс Абаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Жалағаштық диқандар егін орағын аяқтап, сары күздің шалқар байлығын қамбағы еселеп құйып алуда. Биыл аудан бойынша 21800 гектарға күріш дақылы егіліп, елдің несібесіне қамба қызылға толды. Еңбектің ерен үлгісіне таң тамаша болып келген тілшіміз Еламан Жаматовтың бейне материалы. Бұқарбай Батыр ауылындағы қырманда қызу тірлік, бүкіл егіншілер осында жүргенде байтабын жауапкершіліктеулі серіктестігі күріштің әр гектарынан 70 центнер өнім алыпты. Диқандардың ала жаздағы бейнетінің өтеуі олар егіннің шығымы жақсы, дәні бітік. Бүгінгі таңда жинап болдық, барлығы 1400 гектар күріш егілген. Оның орташа өнімі 70 центнерден айналып тұр қазір. Енді бірер күннен бастап сүдігір көтеруге дайындалады. Оған 3 класс тракторы, 1 кейс тракторы, 8 қытызы тракторы жұмыс жасайды. Өткен жылдарымен салыстырғанда биылғы өнім жоғары болып тұр. 3-4 центнерге күріштің өнімділігі өте жақсы биыл. Қырман басында тынымсыз қарбалас. 100-ден астам адам күн-түн демей ауысымен жұмыс істеуде. Тұрақты 107 жұмысшы бар. Өнім жоғары болғаннан кейін еңбегі ақысы, қосымша ақысы барлығы уақытылы беріледі. Өткен жылы еңбеккерлерге 90 миллион қосымша ақша төленген. Барлығы 210 миллиондай еңбегі ақысы бар, қосымша ақысы бар. 210 миллиондай ақша төленген бұлтыр. Ал биылғы жылы 240 миллиондай ақша төленейін деп тұр.
Аудан бойынша биыл 21800 гектарға сыр салысы орналастырылыпты. Лидер, Янтар, Фаворит және сыр сұлуы сорттары ойдағыдай өнім берген. Биылғы жылы аудан бойынша 36675 гектарға жерге егіс орналастырылды. Оның ішінде негізгі дақыл 21800 гектар. Қалған енді мал азығын дақылдар, мақсары, овощ, бақша, картоп және көгөніс дақылдары. Бүгінгі күнге содан күріштен басқа дақылдардың бәрінен межеленген орылып, жиналып, межеленген өнім алынды. Өйткені биылғы жылы ауданға 4300 тонна дизель отыны арзандатылған 178 теңгеден берілді. Сондай-ақ шаруашылықтар өздері толық жаңа технологиялармен қамтамасыз етілген. Ауданда егістікті орып жинап болғанымен бастыру жұмыстары жалғасуда. Еламан Жаматов, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан. Тікелей эфирде жаңалықтар. Қармақшы ауданында алимент және әкімшілік айыппұлдарды өндіру мақсатында борышкер рейдтік іс-шарасы жүргізілуде. Аталмыш шара басталғалы айыппұлдан жалтарып жүрген 10 борышкерден 1 миллион теңге көлемінде қаржы өндірілген. Сондай-ақ аудандық прокуратура екі борышкерді жүргізуші куәлігінен уақытша айыру жөнінде аудандық сотқа ұсыныс берді. Ал алимент төлеуге құлықсыз 7 адам әкімшілік жазаға тартылды. Іс-шараны ұйымдастырудағы мақсат әкімшілік жауапкершілікке тартылған тұлғалардан айыппұл және баласына бір тиын қимайтын әкелерден алимент өндіру. Рейд кезінде тәртіп сақшылары берешегі бар борышкерлердің тұрғылықты мекенжайларына барып, оларға түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Қолданыстағы заңнамаларға сәйкес ешбір борышкер жазадан қашып құтыла алмайды. Бүгінгі таңда күн тәртібінен түспей тұрған өзекті мәселелердің бірі болғандықтан бас прокуратурамен осы салада атқарылатын іс жоспары бекітілген. Қалыптасқан қарыздарын өндіруден жалтарып жүрген 7 азаматқа қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 669 бабымен әкімшілік құқық бұзушылық хаттамалы толтырып сотпен қаралды. Сонымен қатар алименттен жалтарған тұлғалар және олардан алиментті өндіріп алушыларға неке туралы кодексінің 152 бабына сәйкес алиментті олардың ата әжесінен өндіруге болатындығы жөнінде толыққанды түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Ұлы Отан соғысы және еңбек ардагері қоғам қайраткері Смағұл Ысқақовтың туғанына 100 жыл. Осыған орай қайраткердің атымен аталатын Қызылорда құрылыс және бизнес колледжінде ғылыми әдістемелік кабинет ашылды. Ал тұлға тағылымы ұрпаққа ұлағат атты таңдық конференцияда текті тұлғаның өмірі мен еңбек жолынан естеліктер айтылды. Смағұл Ысқақов туралы тарих беттерінде көп жазылмаса да, оның еселі еңбек жолы мен адами болмысы замандастарының, үзеңгілестерінің, шәкірттерінің жадында сақтаулы. Ана құрсағында жатқанда әкесінен айрылған перзент өмірге құштар, ерік жігері мықты болып өсті. Анасына, бауырларына қолғабыс жасап, қолдау көрсететін. Ал бойындағы білімге деген ынтызарлық пен ізденімпаздық оны биікке жетеледі. Оқыды, үлкен қызметтерде болды. Ел дамуына өлшеусіз үлес қосты. Партиялық қызметтегі сатылап атқарған айтулы еңбегі оның саяси білімділігін, іскер ұйымдастырушылығын шыңдай түсті. Смағұл Ысқақовтың аймақтың кәсіптік техникалық білімін жетілдіруде қосқан үлесі қомақты. Ширек ғасырға жуық осы салаға жетекшілік етті. Ол келген тұста кәсіптік техникалық бағытта мамандар даярлайтын училищелер саны небәрі 4 болса, жылдар бойғы табысты жұмыстың нәтижесі оның қатары 18-ге жетті. Өзінің таланттылығы менен, өзінің біліктілігі менен, өзінің адамгершілік қасиеті менен үлкен басшылардың алдында мәселе қойып, соны шешуге үлкен күш салған сөйтіп, осы облысты алға апарып, мынау кәсіптік білім беру саласын Қазақстанның алдыңғы қатарына қосуға үлкен үлесі бар азамат. Аяғы соғыстан жаралы болып, сол жүрелмаса да соғысыға біз еріп жүрелмайды уақытында. Сонда семинарларды ұйымдастырып, өзі соның басығасында жүріп, кімде кім сол жұмыстан жаңалық ашатын болса, соған сүйсініп, соның еңбегін бағалайтын. 74-ші жылымды бастап, 84-ші жылғы бизнес мекенге жұмыс істедім. Қатты маған поддержка берген, тәрбиелеген. Ол маған қалай болды? Наставник болды, әкесі болды, мен әкесі жастық. Жаста қайс болды, әкесі болды, наставник болды. Тәрбиелеп до пенсии я с ним вместе работал. Ол пенсияға шықты,
Сонысымен басқа жұмысқа кірістім. Шара кәсіптік техникалық білім беру саласында кеңес жылдарынан бастап еңбек еткен тұлғалардың басын қосты. Қайраткер туралы естеліктер айтылды. Ал сала ардагерлерімен бүгінде жемісті еңбек етіп жүрген бірқатар оқытушылар Смағұл Сұқақовтың 100 жылдығына арналған төс белгімен марапатталды. Қайраткердің ғасырлық мерейтойына орай колледжден ғылыми әдістемелік кабинет ашылды. Барлық Қызылорда облысының кәсіптік техникалық білім саласының ардагерлері Смекеңмен Смағұл Сұқақовпен қатар тұрып, бірге қызмет істеген, соғысымен пікірлес болған, бірге армандас болған еліміздің Қазақстан Республикасының мәңгілік ел боп, іргетасын қалауына үлес қосқан белгілі кәсіп техникалық білім саласы азаматтары, ардагерлері жиылып отырсыздар. Барлығыңыздың жанашырлықпен ағамыздың істеген еңбегін жастарға үлгі болсын деп, ертеңгі күні болашаққа нық қадам басатындай іргелі елдің азамат екенін білдіріп бас қосқандарыңызға Қызылорда құрылыс және бизнес колледжі ұжымының атынан үлкен алғысымды білдіремін. Ғұмыр ғанибетінде Смағұл Сұқағұлының жауапкершілік, еңбекке деген адалдық, тиянақтылық сияқты қасиеттері оны ортасынан даралап тұратын. Үлкен жүректі тұлға үнемі жан жағына қамқорлығымен, бір сөзділігімен сый құрметке лайық болды. Тұлға тағылымы ұрпаққа ұлағат атты конференцияда қайраткер болмысы туралы жан жақты ойлар айтылды. Облыстық партия комитетінде қызмет атқарды, сонда 13 жыл бойы қызмет атқарып, 3 бөлімді басқарады. Қызылордада мынау партиялық әділді басқарады, парткомиссияны басқарады және тағы басқа бөлімдерді басқарып, бүкіл облыстың кадрларын, басшы кадрларын тәрбиелеуге үлес қосады. Смекең нағыз әділ адам болды, таза адам болды, ізденімпаз адам болды. Және де өзі кішіпейіл болды, қарапайым болды. Әсіресе мына оның істеген істері, сөйлеген сөздердің бәрі елге үлгі, халыққа үлгі болды. Үйреткені көп, үйренгеніміз де көп. Ол кісі ширек ғасырға жуық жұмыс істесе, саналы өмірімнің барлығын дерлік осы Смекеңнің қасында өткіздім. Ол кісіден үйрендік. Одан кейін ол кісі дүние өткеннен кейін де колледждерді басқарып жүрмін. Смағұл туралы есімізді қалдыру үшін, есте қалдыру үшін осының үйіне тақта қойдық, көше алып беруге күш салдық. Колледждің атын бердік, міне осындай жұмыстардың бәрінде осы өзі Смағұлдың шенеліне шыққандар қатар жүрді. Таулар алыстаған сайын биіктей түседі. Смағұл Сұқақовтың адал еңбегі, өзіндік қолтаңбасы да жылдар жылжып заман өзгергенмен ұмытылмай есімін жаңғырта түскендей. Шолпан Исабекова, Шыңғыс Абаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Қалаға қарасты Бәйтерек мөлтек ауданында имандылық үй ашылды. Айта кету керек, жаңадан бой көтерген мешіт Сыр өңірінің тумасы Абдулла Ерубайұлының демеушілігімен салынған. Құлшылық орында алғаш рет азан шақырылып, Құран оқылды. Хадистерде мұсылман адам үшін ең қайырлы әрі сауаптыстердің бірі халықтың игілігіне жарайтын нысандар тұрғызу. Кімде кім Алланың разылығына көздеп мешіт ашса, Алла ол кісіге жәннәттен үй салып береді делінген. Міне Абдулла Ерубайұлы мен ұлы орынбасар Ерубаев осындай сауапты жасап, жаңа мешіттің бой көтеруіне атсалысты. Бұл әрине Бәйтерек мөлтек ауданының тұрғындары үшін үлкен қуаныш. Жаңадан ашылған мөлтек аудан ең бірінші міне Алланың үйін салып, рухани орталық салынды. Бұл үлкен қуаныш. Бұл мешітте Алланың дін намазына шақырып, азан шақырылған жерден шайтан екі құлағын басып тұрып естілмейтін жерге қашап дейді. Шайтан қашап періште келеді. Періште келсе береке болады. Бұл жерде жас ұрпақтар, елдің болашағы, балалар тәрбиеленеді. Ол Алладан қорыққан, дінді түсінген адам ата-анасын құрметтейді. Үлкенге құрмет, кішіге ізет болады, мейірімді болады. Бүгінде еліміз бойынша Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты 2600-ден астам мешіт болса, имандылық үйінің қатары тағы да артып отыр. Мешіттің ашылу рәсіміне Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, қайырымдылық және уақып істері бөлімінің меңгерушісі Камалжан Тұрдыбаев арнайы қатысып, құлшылық үйі жамағатқа толсын деген ниетін жеткізді. Ұрпағымыз иманды болса екен, дінге қызмет ететін болса екен деп тілеген болатын болса, сол ұрпақтары бүгін үміттерін ақтап, осындай ауылда, жаңадан салынып жатқан ауылда, бой көтеріп жатқан ауылда, осындай бір жаңа еңселі мешіттің бой көтеруіне себепкер болып отыр.
Алла Таала бұл кісілердің жасаған жақсылығы менен дүниеден өткен ата бабаларына өзінің рахымын алып, Алла Таала ол кісілердің күнәларын кешірсін. Пайғамбарымыз бір хадисінде кім жер бетінде Алланың үйін салуға атсалса, Алла Таала ол кісіге жұмақтан орын дайындайды. Сондай-ақ Алла Тағаланың мешіттерін тек Аллаға және ахирет күніне иман еткен, намаз оқыған, зекетін берген және Алладан басқа ешкімнен қорықпайтындар ғана салады деген. Байкерек мөлтек ауданы, бұл ауданда әлі жаңа бастамалар, жаңа басталып атқан жерге осы бір нәсіп болды. Бұл жерде қазіргі сыйымдылығы, енді мына үлкендердің айтуы бойынша 500 адамға дейін сияды деген сондай әйелдердің залы бөлек, ерлердікі болса да бөлек. Бұл халыққа дегендей, кейін бүгінгі жастарға дегендей үлкен бір ізет жол деп есептейміз. Әрине барлық халық осы аумақта тұрған тұрғындардың бәрі де келіп осы жерге келіп Құран оқып, намазға жығылған орын деп есептейді. Мешітте ерлерге, әйелдерге арналған арнайы намаз оқитын бөлмелері, дәрісханасы да бар. Алдағы уақытта асхана, нан пісіретін наубайхана салынып, халыққа қызмет көрсетілмек. Әкімнен Жолтаев, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Жаңақорған ауданында Қылауыз баба тарихи драмасы тұңғыш рет көрерменге жол тартты. Сондай-ақ ғылыми танымдық конференция ұйымдастырылып, баба есімі ұлықталды. Қарақұрттың ұлтын дұғасымен қайтарған, қараға да, қанға да әділдік пікір айталған Қылауыз қожа болсын деп мен атадым досымды. Жаңақорған халық театры ұсынған қойылым жеті көріністен тұрады. Тарихи драманың авторы драматург Дінмұхамед Әбжаппаров болса, режиссері Ралан Бақтыбаев. Қойылымда 12-ші ғасырларда Самарқанда дүниеге келген Жақып Ахметұлы Әбілайыстың аумалы төкпелі заманда басынан кешкендері баяндалады. Яғни Қожа Ахмет Яссауи дәуірімен үндестірген Қылауыз бабаның ислам дінін таратудағы рөлі мен адами болмысы, батырлық бейнесі суреттеледі. Халық театрының ұжымы тарихи драма арқылы көрерменнің ықыласына бөленді. Өнер тілімен тарихи құбылыстарды, тарихи шындықты шынайы рөлдермен сомдап көрсетті. Шындығында залда байқап отқан кезде талай адам көзінен жас шығып пысылдап отқанын байқадық. Бұл да өнердің қуаты. Бұл бір. Екіншіден мынау Қылауыз бабамыз, бұл біздің тарихи санамыздағы баба, өшпеген жадымызда бар. Сырдың бойы Жаңақорған, бұл түркі ислам өркениетінің алтын бесігі. Бұл бесіктің тарихы әлі күнге дейін ашыла қойған жоқ, шын мәнін айтқанда. Бұған әлі уақыт керек. Белгілі ғалымдар Қылауыз баба жөніндегі ел аузындағы әңгімелерді топтастыра отырып, тарихи деректерге сай толықтыра түсу қажет деп санайды. Баба есімін ұлықтау шарасы ғылыми танымдық конференцияға ұласты. Ел арасында асқан дарындылығымен, емшілігімен танылған Жақып Әбілайыс өзген шаһарында мешіт ашып, халықты діни сауаттандырған. Адам емдейтінде қасиеттері болған. Бағанағы айтылғандай, жаңа құрт үйесі Қылауыз дегенде мынау Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың беріп кеткен аты. Сонымен құрт иесі Қылауыз деп адам жетіндегі келген құртты өзінің дуасымен қайтарған, бұрынғы дәрежесіне келтірген ұрпақ. Сондай қасиеттері көп болған. Барлығы мына келешек ұрпақтар үшін жасалып жатқан, келешек ұрпақтар білсін, көрсін деген мәселемен айтылып істеліп жатқан нәрсе. Құрт иесі Қылауыз, Қылауыздың бәрі бір ауыз, әр уақыт ұжымшыл болады, елді басқарған деп. Соның үшін мына біздің асамыздың ұраны бар, ұлың болса шоқ болсын, шоқ болмаса жоқ болсын деген. Ол деген сөз бірінші адал болсын, әділ болсын, әр нәрсені шешетін. Кейін ел басқарасын адам болсын деген. Менің бір жаманым бір елде жетеді, екі жаман болса одан өліп қаласасың дейді. Сондықтан асаның ұранымен біздердің кем болып, ел басқарып жатқан ағаларымыз өте көп. Баба есімін жаңғыртқан мазмұнды шара Қылауыз ата кесенесінде қорытындыланды. Өткен тарихын ұлықтауды ұмыт қалдырмаған ұрпақтары көршілес Өзбекстан мен еліміздің өзге өңірлерінен арнайы келді. Кесене маңында көпшілікке ас беріліп, баба рухына Құран бағышталды. Асқар Тәжиев, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан. Тұрмыстық тауарлар сататын Сулпа компаниясы 120-шы дүкенін ашты. Қазалы ауданында жұмысын бастаған сауда нүктесі тұрғындарға қолайлы мүмкіндіктер ұсынып отыр. Сулпак дүкендер желісі 27 жыл бойы сауда нарығында көш бастап келеді. Тиімді бағада электроника және тұрмыстық техника сататын сауда орталығының ашылуына аудан әкімі қатысып, жұмысына сәттілік тіледі. Біздің ауданымыздың өзінде де биылдан 30-дай осындай кәсіпкерлік нысан ашамыз деген жоспарымыз бар. Оның бүгінгі таңда 16-сы ашылып жатыр. Тұрмыстық техникалық заттарды сататын үлкен
дүкен жақсы қолдау көрсетіп отыр халыққа. Дүкеннің ашылуына орай 4 күн микробаға акциясы ұйымдастырылған, яғни 6 қазанға дейін тұрғындардың ең төмен бағамен қалаған тауар түрін алуына мүмкіндігі бар. Сулпак, которым очень большой ассортимент. Дүкенде тұрмыстық техникалардың барлық түрлері бар деп айтуға болады. Тұрғындар іздегенін таба алады. Егер дүкенде жоқ болса, біз арнайы тапсырыспен алдырып береміз. Супермаркеттің тұсаукесеріне келушілердің қарасы қалың, көпшілікті төмен бағада ұсынылған тауарлардың үлкен ассортименті ерекше қуантты. Супермаркет магазинінің ішінде таңдауға тұралық жаңа, таңдап өзің керек нәрсеңді алуға мүмкіндік бар екен. Сол үшін мен өзім таңдап керек нәрсемді алып тұрмын. Бұрын үлкен қалаларға барып, осындай жерлерге барып телевизор алатын едік, қазір біз қазалыға да келіп жатыр. Рахмет оған да. Мен мысалы телевизор алуға келдім. Сауда нүктесінде тауарларды несиеге рәсімдеу жолда қарастырылған. Жалпы Сулпактың жаңа орталығында 30-ға жуық тұрғын жұмыспен қамтылса, оның 80% жергілікті жастар. Асқар Тәжиев, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Күндізгі шығарылым реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kizilorda.tv.kz сайтымыздан көре аласыздар. Ал енді бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамымен танысып болыңыздар. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағай. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерейтойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 25, түнде 9 градус нөлден жоғары. Қазалыда ауа температурасы күндіз 25, түнде 9 градус жылыны көрсетеді. Байқоңыр қаласында күндіз 26, түнде 10 градус нөлден жоғары. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 26, түнде 10 градус жылыны көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 26, түнде 10 градус жылы. Сырдарияда сынап бағанасы күндіз 27, түнде 11 градус жылы болады. Шиелде күндіз 28, түнде 12 градус жылы. Жаңаорғанда ауа температурасы күндіз 28, түнде 12 градус нөлден жоғары. Ал Қызылордада сынап бағанасы күндіз 27, түнде 10 градусты көрсетеді. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. Доллары 389 теңге. Евро 426 теңге 85 тиын. Ресей рублі 5 теңге 99 тиын. Қытай юаны 24 теңге 42 тиын.